Абай Құнанбайұлы 1845 жылы Семей облысының Шыңғыс тауының баурайында дүниеге келген. Әжесінің қолында тәрбиеленген Абай бала кезден ақылды, зерек болып өскен. Абай қазақ әдебиетінің қайталанбас тұлғасы. Ұлы ойшыл, философ, ақын. Ол ауыл молдасынан дәріс алып, сауатын ашқаннан кейін Семейге сауатын жетілдіру мақсатымен Ахмет Риза медресесінде оқыды. Абай медреседе оқып жүрген кезде шығыстың поэзиясына қызығып, шығыс ақындары сияқты өлең жазуға талпынды. Абай өнер мен білім жолындағы ізденісін өз бетімен үйреніп дамытады. 80-ші жылдардың ортасында Абай ақындық жолға бет бұрды. Абай өлеңдерін үзбей жазуға тырысқан, бірақ сол кездегі ел арасындағы тартыстан бірыңғай ақындықпен айналысуға мүмкіндік бермеген. Абай ақындық жолға бет бұрғанда өлең жолдарын білімге, өнер мен мәдениетке арнады. Ол 1885 жылы «Жасында өлім бар деп ескермедім» деген тұңғыш шығармасын жазған. Осы өлең тұңғыш шығармасы болуымен қатар ақындық өнер жолындағы Абайдың ізденісін танытады. Бұл өлеңде ақын ғылым мен білімді зерттей алмағанына өкініш білдірумен бірге болашақта жастар қапыда қалмай өнер мен білімге ынталанып еңбектенуіне жөн сілтеді. Ол өзінің ғибаратты ғұмырында артынан мол мұра қалдырып 14-ші жылы Семей облысында өмірден озды. Бірақ ақынның өмірі озғанымен оның есімі «Мәңгі мұра» шығармасында ел есінде мәңгі сақталуда. Ұлы Абайдың шығармашылық мұрасы халқымыздың ғасырлар бойы жоғалмайтын қазынасы. Ақынның дүниеге келгеніне 1,5 ғасырдан асты. Содан бері ақынның шығармалары елі мен жұртының рухани өмірдегі бұрылыстар мен қиылыс тұсында айнымас темірқазық, адымсыздар құбылнама болып келеді. Абайдың өлеңдері тақырыбы жан-жақты, әлеуметтік аясы кең. Өлеңдері халықты өнерге, білімге, ғылымға шақырады. Әр жанға жайлы, жүрекке жылы тиетін махаббат өлеңдері болып келеді. Сондықтан Абайдың өлеңдері қазақ қоғамының айнасы деп аталады.